Гравитациялық тұрақтының мәнін зертханалық жағдайда бірінші рет 1789 жылы Генри Кавендиш сезгіштігі аса жоғары таразының көмегімен анықтаған болатын. Алдымен ол құрылғыны тепе-теңдіктен шығарады да, олардың тербеліс периодын өлшейді. Нәтижесінде кварцтық талшықтардың иілгіштігін анықтай алды. Содан соң, түтікшенің қарама-қарсы жағында құрылғының қозғалыссыз күйін сақтап, басқа екі үлкен шарды түтікшеге орналастырды. Бүкіл әлемдік тартылыс заңына байланысты шарлар белгілі бір бұрышқа ауытқып барып тоқтады.